Қазақстанды аралап, еліміздегі туризммен танысып жүр бүгінгі бағдарламада. Көне қорық көркі, Ақсу шатқалы. Отырар музейі, елгі дүниелер қазынасы. Теңдесіз ескерткіш, Сауран. Қазақстан таңға жайып ел. Бізде туризмнің барлық дерлік түрлеріне, әсіресе автокөлікпен саяхаттауға қолайлы. Соңғы жылдары елдің туристік әлеуеті белсенді түрде дамып келеді, және инфрақұрылым жағдайы да баяу, бірақ сөзсіз жақсы жаққа қарай өзгеруде. Біздің түрлім топ туризм саласының мамандарымен бірге Ұлы Жібек жолының қазақстандық бөлігімен саяхаттап, автотурист үшін оңтайлы бағыт құрастыруда. Үлкен саяхаттың жаңа күні Талас Алатауының солтүстік-батыс бөлігінде басталды. Ақсу жабағылы қорығының жанында орналасқан эко-кемпинг. Бұл жерде өз шатырыңызды қойып, немесе автоүйіңізде тұрақтауға болады. Бағасы адам басына 2,5 мың теңге, және де 7,5 мың теңгеден бастап қонақ үй бөлмелерімен кигіз үйде орналасуға болады. Түркістан облысы Жабағылы ауылының маңында орналасқан отбасылық туристік кешен Ақсу Жабағылы қорығындағы туризмге бағытталған, және мұнда автотурист үшін барлық қажетті жағдай жасалған. Мысалы, тұрмыстық суды төгу, су құю, автокөлікті электр қуатына қосу және автотұрақ. Я, честно говоря, сам первый раз здесь, очень приятно. Бұл жерге алғаш келіп отырмын. Шынымды айтайын, таң қалдым. Бәрін жақсылап жасаған, әр нәрсе өз ретімен. Кешенге жақын жерде еліміздегі ең көне қорықтың Інжу маржаны Ақсу шатқалы орналасқан. Көлемі бойынша ол Орта Азиядағы ең үлкен және терең шатқалдардың бірі болып саналады. Тереңдігі 300-ден 500 метрге дейін, жоғарғы жиектер арасындағы қашықтық 800 метр, ал ұзындығы 30 шақырымнан асады. Бұл шатқал тіпті шарын, қара, айлы шатқалдарынан да әдемі сияқты, өте керемет. Шатқалдың шолу алаңына өз автокөлігіңізбен жетуге болады, егер жол талғамайтын көлік иесі болсаңыз әрине. Себебі өзге автокөлік үшін жол жарамсыз. Төменге түсіп біраз қиындық тудыруы мүмкін, бірақ күрделі бағыт көрікті көз тартар, әсемдік сыйлайды. Қалайша көпшілік бұл жерді білмейді. Бұл жер туралы бұрын соңды естімеген, мен де білмеппін. Қандай керемет табиғат, дамыту керек. Шатқалдың түбінде қорықтың ең суы мол өзен Ақсу сарқырап ағып жатыр. Оның кіші Ақсумен қосылатын жерінде керемет әсем алқап басталады. Ақсу өзеніндегі су иірімі. Бұл жер жайында сіздерге жаздың басында айтқан болатынбыз. Ал қазір бұл туристік нысанның жағдайы көңілге қаяу келтіреді. Көптеп келген демалушылардың артынан қалған қоқыс барлық жерде. Соңғы рет бұл жерге келгенімізде шатқалдың түбі адам аяғы баспаған жабайы қалпында еді. Бар жоғы 4 айдан соң табиғи ескерткіштің әр жерінде демалушылардың ізі. Туризмді дамытамыз деп жүріп, табиғатқа зиян келмейтініне сендіміз келеді. Шатқал қаншалықты әдемі болса да, бізді жол күтіп тұр. Алда Отырар төбесі. Орталық Азиядағы ең көне қалалардың бірі Отырар бізді құмды дауылмен қарсы алды. Қатты жел қалашық аумағында түсірілім жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік бермеді. Сол себепті біз сенімді пана, қызықты мекен, мұражайға аттандық. Отырар өңірінде тек қана Отырар қаласында емес, Отырардың маңайындағы барлық қалада бізде қазба жұмыстары жүрген. Мысалы, алдыңызда тұрған 9-12 ғасырдың аралығындағы экспонаттардың коллекциясы, яғни Отырардағы ғылым мен мәдениеттің жалпы өркениеттің дамыған байқауға болады. Аса назар аударарлық нәрсе мына жерде шыңдан жасалған бұйымдар көруге болады. Бұл дегеніміз Отырардағы ғылым мен мәдениеттің қандай деңгейде екенін көрсетіп тұр. 1967 жылы ашылған Отырар мемлекеттік археологиялық мұражай қорығында қазіргі уақытта 202 тарихи мәдени ескерткіш бар. Және 6 экспозициялық зал жұмыс істейді. Мұражайдың алтын бөлімінде қамбар,
көк шиес, алтын сұр сынды осындай міне терлер жинақталған, сол кезде олардың бағасы алтын мен пара-пар болған екен. Жалпы ауданы 11546 гектар жерді алып жатқан мұражай қорықтың аумағында мәдени тарихи ескерткіштер орналасқан. Оның ішінде 3 республикалық маңызы бар ескерткіш, 72 жергілікті маңызы бар ескерткіш кіреді. 6 ай ала алмаған отырарды 6-ақ күнде ойран еткен шайқас. Мұражайдың жанында көпшілікке танымал 12-14 ғасырларға тиесіл ескерткіш орналасқан. Зиярат етушілік туризмнің басты нысандарының бірі саналатын Арыстан баб кесенесінің маңы бұл. Бүкіл әлемді дүрліктірген індет туристік нысанның жұмысына да өзгеріс енгізді. Бұл біздің жаңа стандарт. Шынымен де күн сайын елімізден және орталық Азия елдерінен мыңдаған зияратшы келетін кесене пандемия дәуіріне әбден бейімделген. Кіреберісте қызыл жолақ, қатаң әлеуметтік қашықтық, шектеулі жұмыс уақыты. Бірақ мұндай қиын кезеңде де қасиетті мекенге адам ағылуда. Мақсат – баба басына Құран бағыштап ескерткішке қол тигізу. Кесененің ішінде мұражайға арналған шағын бөлме бар. Онда мынандай міне 14-ші ғасырға тиесі бағана тіреулер қойылған. Бұл Арыстан бабтың басына қойылған алғашқы кесененің көзі деуге болады. Аңыз бойынша Арыстан баб 12-ші ғасырда Отырар маңында жерленген. Алғашқы кесене де сол кезде салынған болуы мүмкін, бірақ нақты дерек көздері жоқ. Тек 13-ші ғасырда Әмір Темірдің бұйрығымен жаңа кесене тұрғызылады. Өкінішке орай, ол да біздің заманға дейін жеткен жоқ. Кесененің 14-ші ғасырдан қалған бағана тіреулері атақты Әмір Темір көреген заманында Арыстан баб бабамыздың қабірінде осындай 6 бағана тіреуі бар кішкене сағана болған. Бірақ дінді құдалау кезінде 14-ші ғасырдың осындай тамаша үстіндарын далаға шығарып тастаған сол 6 бағана тіреуден екеуі ғана аман қалған. Бұл Сауран жұмбақ қала 100 жылдан астам уақыт бойы ғалымдардың назарында. Ежелгі елді мекеннің қирандылары Түркістан қаласынан батысқа қарай 45 шақырым жерде орналасқан. Самое первое, что я тогда увидел здесь, что это раскопали, это было Мен мұнда келгенде бірінші көргенім, археологтар орталық көшенің сол жағындағы мешіттің орнын қазып жатты. Екі жағында екі әйгілі билеп қозғалатын мұнаралар орналасқан, әйгілі мешіт. Оларды кейінірек Түркістан өлкесінде болған алғашқы ресейлік зерттеушілер сипаттаған еді. Которые потом впоследствии называли падающие, качающиеся. Қазіргі уақытта ежелгі қалашықтағы археологиялық жұмыстар 50 гектарға жуық аумақты алып жатыр және Қазақстандық мәдени мұра бағдарламасы аясында жүргізілуде. Орталық бөліктен табылған заттар, керамика, гипс сынықтары бұл жерде бір кездері мешіт пен медресе болғанына дәлел. Сауран қалашығында бұйыл міне мына Шахристан қабырғаларының шағын бөлігін қайта қалпына келтірген. Өз заманда Сауран бекініс қабырғасымен қоршалған, онда екі қақпа бар болған. Қалаға солтүстік және шығыс қақпалары арқылы кіруге болатын. Қабырғаларда 7 бекініс мұнарасы тұрғызылған. Бекініс қабырғасының жалпы ұзындығы 2360 метр, биіктігі 3-ден 6 метрге дейін жеткен. Бірақ бүгінде табиғи эрозия мен жауын шашынның әсерінен біз ежелгі бірегей қаланы жоғалтып алуымыз мүмкін. Оплывет, распадется на кирпичи, на куски глины. Есть существующие. Бір кездері мұның бәрі жоқ болып кету мүмкін. Мәселені тек шатыр тұрғызып қана шешуге болады. Себебі бекіністі қиратып жатқан жауын шашын, жел жаңбыр сияқты қауіп тудырмайды. Основной разрушитель, как правило, это осадки. Бұл Дархан дала жобасы еліміздің туристік әлеуетімен таныстыруды хабарымыздың келесі санында жалғастырамыз. Аман сау болыңыздар!